туған қайын сіңілімнің екі баласын бағып-қағып қамқорлығыма алып едім. Ол ағасы апатты, не істесін оның үстіне деді, ол үшінші апатты өткізіп жатып болды. Қараусыз қалған үш бала туысының үйіне таксимен салып жіберіп, оларды үш жыл бойы іздемеген әйел кім? Жоен, мен екінші семьям болғаным кіршім. Айтты, даудамасын деп тұрған. Не? Ол кісі матрес, ешқанда баланы ала алмайды. Балалар өздерінің заңды өкілдерімен тұру керек. Үш баладан бас тартқан анаға балаларды қайта берген заң әлегі. Мәселеге дау-дамайсыз нүкте қоюға журналист Гүлмира Әбіқайаттанды. Дау-дамайсыз жұма күні КТК-да.